Ерте мемлекет башысы Қытай Халық Республикасына жұмыс сапарымен барады. Бұл туралы президенттің баспасөз қызметі Ақорда Телеграм каналында хабарлады. Буа-Буа Азия форумының сессиясына қатысуға бара жатқан Қасым Жомарт Тоқаев Қытайдағы басшылармен, халықаралық ұйымдардың және ірі компания өкілдерінің жетекшілерімен бірқатар кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов бастаған қазақстандық делегация Женевада өткен парламентаралық одақ ассамблеясының 148-ші жиынына қатысты. Мәжіліс спикері өз сөзін Мәскеуде болған террорлық шабуылға байланысты Ресей халқына көңіл айтудан бастады. Су ресурстарын тиімді пайдалану мәселесіне де тоқталып, Қазақстан мен Франция президенттерінің бастамасымен Нью-Йоркте One Water саммиті өтетінін айтты. Сондай Қазақстан 2026 жылы Біріккен ұлттар ұйымы аясында өңірлік климаттық саммит өткізетінін жеткізді. Сөз соңында Ерлан Қошанов парламентаралық одақтың төрағасы Тулия Аксонды елімізге ресми сапармен келіп, 2025 жылы өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезіне қатысуға шақырды. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен Қазақстан орнықты дамуға және бүкіл адамзаттың үйлесімді болашағын қалыптастыруға өз үлесін қосып келеді. Оған әсіресе соңғы жылдары елімізде жүргізіліп жатқан ауқымды саяси реформалар айқын дәлел. Қазіргі кезде демократиялық ел, әділетті Қазақстан құру үшін барлық жағдай жасалған. Бұл бейбітшілік пен өркендеудің кепілі. Қазақстан парламенті де бұл жұмысқа белсене атсалысуда. Бұдан бұрын мәжіліс төрағасы Берн қаласында Швейцария федералды жиналысы ұлттық кеңесінің төрағасы Эрик Нусбаурмен және сыртқы істер министрі Иницияо Касиспен кездескен еді. Онда Ерлан Қошанов Швейцария Қазақстанның Еуропадағы маңызды саяси және экономикалық серіктесі екенін атап өтті. Сондай-ақ ол шетелдік әріптестеріне президент реформалар туралы айтып берді. Тараптар достық топтары комитеттер мен партиялық фракциялар арасындағы өзара ықпалдастықты одан ары дамыту жолдарын талқылады.